Қоғамда шешімі табылмай отырған көп мәселелердің бірі әйелдерге қатысты тұрмыстық зорлық-зомбылықтар болып отыр. Негізі зорлық-зомбылыққа әлсіз балалар, қарттар, мүгедектер мен әйелдер қауымы көп ұшырайды. Ресми статистикалық мәлімет бойынша тұрмыстық зорлық-зомбылық әрбір үшінші отбасында кездесіп, тіркелген қылмыстардың 30%-ын құрайды. Себебі қызғаныш, маскүнемдік, бұзақылық, әлеуметтік жағдайдың төмендігі әсер етеді. Көп жағдайда жалғыз басты қорғаушысы жоқ әйел азаматтарға қатысты зорлық-зомбылық дерегі тіркелуде. Өткен жылы елімізде 1300-ден аса әйел зорлық-зомбылыққа ұшыраса, оның 200-ден астамы балалар. Ағымдағы жарты жылда 799 әйел зорлық-зомбылыққа тап болды. Өткен жылы 120-121 бап бойынша 1322 әйелден шағым түссе, оның 231 балаларға қатысты жасалған зорлық. Алайда осы шағымдардың тек 454-і ғана сотқа жетті. Қалған 30-40% аяқсыз қалды. Себебі жәбірленушілер тергеуде сотысын қарау барысында айыпталушы жағынан жасалған үркітіп қорқыту салдарынан шағымдарынан бас тартып жатады. Онсыз да зорлық көрген нәзік жандарды тергеу барысында айыпталушы тарапынан қорқыту үрдістері жиілеп отыр, дейді бірлестік өкілдері. Сондықтан бұрынғы әскерилер, бүгінгі ардагерлер жапа шеккен қыз келіншектерге заңдылық көмек көрсетуге дайын. Еріктілер жылы болады деп жатыр ғой, Тоқаев мырза, волонтерлар. Соның арасында мынау біздің кезде бәрі қазір тегін адвокат таба алмайсыздар. Біздің дайынбыз, заңгерлеріміз бар өткен. Біз мынау 10 шақты адам құрған тек мұзды таудың шыңы сияқтымыз. Құдайға шүкір астында көмектесетін бізге осы еріктер отыратын жігіттер көп. Жаңағы әйел барлар зәбір көрген кезде оларға күш қажет болатын болса, күзет оны қойып, олардың жанында жүріп, заң аясында істеуге шамамыз келеді. Сондықтан бірінші кезек жаңағы заң аясында заңгерлік адвокат ретінде көмекте саламыз. Екінші жағында қажет кезінде заң аясында тағы да күшпенді күзет қоюға шамамыз келеді. Еске сала кетейік, президент жолдауында ауыр қылмыс түрлері бойынша оның ішінде зорлық-зомбылық, педофилизмге қатысты жазаны күшейту айтылған болатын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, Тілек Ақыргек телеарнасы, елордадан.